Ассалам алейкум, қадірлі көрермен. Желден жүйткіген уақытпен елесіп, жаңа күннің жаңа парағында аштық. Есендікте, саулықта, бейсенбінің берекелі таңында өздеріңізбен тікелей эфирде қайта қауышқанымызға бек қуаныштымыз ағайын. Жадыра батқан әрбір таңда барлық адам аз да болса мақсатына жетістікке жеткісі келеді. Ал жетістіктің жалғыз құпиясы әрекет екен аян. Жаңаны үйрену, жасау, қателесу және құлау, қайта тұру, ширау, пісу, әйтеуір бос жатпау. Сондықтан да ертеңгі жаңа суларды алу үшін бүгіннен бастап қажырлы еңбек еткен жөн. Жұмыс аптасының 4-ші күнінде тындырымды да тыңғылықты істеріңіз көп болсын деп, жаңа күндеріңіз өнімді болсын деген тілекпен тікелей эфирдегі бағдарламамызды көңіл сергітер әнмен бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Төл арна қосулы болсын. Төл арнаны қосып, тікелей эфирдегі бағдарламамызды тамашылап отырған көзі қарақты көрермендерімізге күн қайырлы болсын дейміз. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін тәуелсіздіктің туын желбіреді. Әнұранын айдай әлемге танытқан егемен еліміздің тарихындағы айтулы күн, маңызды мереке, мемлекеттік рәміздер күні.
1992 жылдың дәл осы күні тәуелсіз Қазақстанның жаңа мемлекеттік рәміздері алғаш рет бекітілген болатын. Еліміздің тәуелсіздігімен бірге жасасып келе жатқан рәміздеріміз осынау жылдар ішінде өз өміршеңдігін көрсетіп, егемен еліміздің айбынын асқақтатып келеді. Осы сәтте баршаңызды мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтай отырып, көк туымыз тұғырлы, елтаңбамыз еңселі, әнұранымыз айбынды болсын демекпіз. Дәл қазір еліміздің егемендігі мен ұлттық біртұтастығының символына айналып, әлемге мемлекетімізді әйгілеп, халқымызды жан-жақты танылуына, сонымен қатар азаматтарымыздың мақтанышына айналған рәміздеріміздің құрылымына терең тоқталып өтсек. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы конституциялық заң 2007 жылы 4 маусымда қабылданды. Осы заңға сәйкес 4 маусым Қазақстан Республикасында мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Мемлекеттік рәміздер бұл кез келген мемлекеттің егемендігімен біртұтастығын бейнелейтін оның ажырағысыз атрибуттарының бірі. Қазақстан Республикасында мемлекеттік ту, мемлекеттік елтаңба және мемлекеттік гимн, мемлекеттік рәміздер болып табылады. Мемлекеттік рәміз бойынша елімізді тануға және оны бүкіл әлемге танытуға болады. Онда халқымыздың бүкіл бастан кешкен тарихы, бүтіндей мәдениеті жатыр. Мемлекеттік ту ел егемендігін бейнелейтін негізгі нышандардың бірі. Жер мен көктің бір тұтастығын бейнелеген көк байрағымыз қазақ елінің жомарттығы мен дархандығының айқын көрінісі. Тудың түсінің өзі мемлекетіміздің бөлінбестігі мен мызғымастығын сипаттайды. Ресми түрде 1992 жылы қабылданған тудың авторы суретші Шәкен Ниязбеков. Шаңырақ қай кезде де қазақ үшін отбасының берекесі мен тыныштығының белгісіндей қызмет атқарып келген. Мемлекеттік елтаңба еліміздегі барша халықтарды бір шаңырақтың астына шақырып, біздің ортақ үйіміз Қазақстанның мықты ұлықтарына айналуды үндейді. Көгілдір түстің үстіне салынған шаңырақ, одан жан-жаққа күн сәулесі тәрізді тараған ұлықтар біздің отанымызда тыныштықта жарасымды өмір сүріп жатқан көптеген халықтың бірлігін сипаттады. Сондай-ақ онда маңдайында жұлдызы жарқыраған Қазақстанның шексіз дамуы мен биік рухының белгісі салтанат тұрған. Қазақстан Республикасы мемлекеттік елтаңбасының авторлары белгілі сәулетшілер Жандарбек Мәлібеков пен Шотаман Уәлиханов. Кез келген халықтың тарихында заманда сол халыққа күш қуат берген, рухын жанып, жігерін шыңдаған музыкалық шығармалар бар. Ол тарихтың белгілі бір уақытында сол жұрттың әнұраны айналған. Мұндай әндер қазақ халқында да көп. Соның бірі «Менің Қазақстаным» әні. Бұл шығарма шын мәнінде қазақ халқының рухын көтерген, келер күнге деген сенімін арқалаған бейресми гимн болды. Ал заман талабына сай 2006 жылғы қаңтардың 6-сында парламент палаталарының бірлескен отырысында «Менің Қазақстаным» ресми түрде мемлекеттік гимн болып бекітілді. Әуенін Шәмші Қалдаяқов, сөзін Жұмекен Нәжімеденов жазған гимнді уақыт өлшемімен үндестірген бірлескен автор еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Мемлекеттік рәміздеріміз еліміздің ең киелі де қасиетті құндылықтары. Рәміздер ұлы далада мемлекет құра білген қазақ халқының арман мақсатының шынайы айғағы. Асқақ рух, азаттық, қаһармандық пен даналықтың қастерлі нышаны. Мәңгілік ел жолында ұлы мұраттарға бастайтын айбынды ұранымыз. Қадірлі көрермен, осынау баршамыз үшін қастерлі мерекеде тікелей эфирдегі бағдарлама төріне мәртебелі мейманымыз да келіп жайғасты. Олай болса таныс болыңыздар. Облыстық ішкі саясат басқармасының бөлім басшысы Ләззат Есімова қонақта. Студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. 279020 қала коды 7242 байланыс телефонымыз бар.
Олай болса, хабарласыңыз, біз сіздің қоңырауыңызды күтеміз. Ләззат Жұмаханқызы, бағдарлама төріне, жаңа күннің қонақжай төріне қош келдіңіз дейміз. Алдымен осыны баршамыз үшін ұлық мереке мемлекеттік рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Еліміздің егемендігі мәңгілік болсын демек біз. Жалпы осы біздің мемлекеттік символдарымыздың таныстырылғанына да биыл 28 жыл уақыт болып қалған екен. Жалпы осынау тарихи бір мерекеге орай ұйымдастырылып жатқан аймағымыздағы іс-шаралар турасында көрермендерімізге, біздерге толыққанды ақпарат бере отырсаңыз, енді мынау елдегі соңғы жағдайларға байланысты, карантин режиміне байланысты бұл іс-шараларда өзгерістер болып жатқан болар. Қазіргі таңда мәселен мынандай онлайн челлендждер, онлайн бір байқаулар ұйымдастырылып жатқан шығар. Қайырлы күн. Әрине, 4-ші маусым Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күні жыл сайын кең көлемде аталып өтеді. Биылғы жыл ерекше, өзіңіз айтып өткендей, мына елімізде коронавирус пандемиясының таралуына байланысты рәміздер күніне арналған шаралардың басым бөлігі осы онлайн форматында өтіп жатыр. Бүгінде мынау кітапханаларда, музейлерде мемлекеттік рәміздер, тәуелсіздік нышаны, рәміздерім мақтанышым тақырыптарында онлайн көрмелер, экскурсиялар өткізілуде. Сондай-ақ мына мемлекеттік органдарда жаңадан қабылданған мемлекеттік қызметке жаңадан қабылданған қызметкерлер карантин талаптарын сақтай отырып, ант қабылдау шарасын өткізуде. Әрине, мына одан бөлек бүгін айтулы мереке барлық мемлекеттік мекемелерде бір мезетте ант қабылдау шарасы өткізіліп жатыр қазіргі таңда. Сондай-ақ мынау елімнің көк байрағы, елдігімнің айғағы тақырыбында Сыр бірлігі YouTube каналында онлайн лекториялар ұйымдастырылып жатыр. Облыстық білім басқармасының Facebook парақшасында «Менің Қазақстаным» тақырыбында онлайн мәнерлеп оқудан челлендж өтіп жатыр. Бұл енді өзіңіз айтып отырған бір күнге жоспарланған іс-шаралардың ішіндегі ең ауқымдысы қандай болмақ? Ең ауқымдысы мынау өздеріңіз білесіздер, мереке қарсаңында концерттік бағдарламалар ұйымдастырылады. Оның барлығы да мынау өзіміздің Қызылорда облыстық филармониясының Facebook парақшасында осындай онлайн концерттер, онлайн фильмдер ұйымдастырылып жатыр. Одан бөлек кітапхана, Тәжібаев кітапханасында онлайн білгілер сайысы, барлығы да мынау бүгінгі жағдайға байланысты онлайн форматында өтіп жатыр. Одан бөлек қалада, қоғамдық орындарда, мына саябақта бүгінгі таңда сосын сауда үйлерінде мемлекет гимнін шырқау шарасы өткізілуде. Дәл осындай шаралар барлық ауданның орталықтарында, елді мекендерде осындай шаралар ұйымдастырылып жатыр. Қымбатты көрермен, естеріңізге салып өтейік, дәл қазір тікелей эфирдегі жаңа күн бағдарламасының төрінде облыстық ішкі саясат басқармасының бөлім басшысы Ләззат Есімова қонақта. Сұхбатымызға арқау болған тақырып бүгінгі мереке мемлекеттік рәміздер күні турасында болмақ. Сіздің де көкейлеріңізде жүрген сауалдарыңыз, немесе де осынау ұлық мерекемен барша қазақстандықтарды, аймақ тұрғындарын құттықтаймын десеңіздер, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Ләззат Жұмаханқызы, енді жалпы осы мемлекеттік символдарға, мемлекеттік рәміздерімізге деген құрмет қай кезде де үлкен болып тұруы керек деген сенім бар барша халықтың көкейінде. Жалпы енді осы халыққа осыны құрметті арттыру бағытында мынау мемлекеттік рәміздер күнінен бөлек осыны былайғы күндері қандай іс-шаралар атқарылып келеді, олардың бір нәтижелі бір қолға алынған жобалар туралысында бір аз кем айтып берсек. Бүгінгі таңда мемлекеттік рәміздерді насихаттау бағытында барлық аудандарда ішкі саясат бөлімдері арқылы іс-шаралар жоспары бекітілген. Осы іс-шаралар жоспары аясында көптеген шаралар, ақпараттық насихаттық жұмыстар жүргізіліп, мынау мемлекеттік рәміздер заңдарына енгізілген өзгерістерге байланысты түсіндіру жұмыстары тұрақты жүргізіліп келеді. Дегенмен Қазақстан Республикасының азаматтары, сондай-ақ республика аумағындағы адамдар барлығы да Қазақстан Республикасының рәміздерін, мемлекеттік рәміздерін құрметтеуге міндетті болып келеді. Бұл өзіміздің Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы конституциялық заңда айқын жазылған. Мынау енді мемлекеттік рәміздерге деген құрметке байланысты, жалпы енді мемлекеттік рәміздерді
арнайы бір белгіленген жерге қою, белгіленген жерге орналастыру арнайы стандарттар бар екен баршамыз білеміз. Дегенмен де осы стандарттар кей жағдайда сақталмай қалып жатады. Осы орайда енді мына арнайы құзырлы мекемелермен бірлесіп осы мемлекеттік рәміздер тексеретін арнайы комиссия қандай жұмыстар атқарып жатыр. Қазір мониторинг аясында бір сәйкестіктер анықталып жатқан шығар. Әрине, мемлекеттік рәміздердің стандартқа сәйкес қолданылуын, олардың орналастыруын тұрақты бақылауға алып отырамыз. Бізде облыс ішкі саясат басқармасы, облыстық полиция департаменті, техникалық реттеу және метеорология комитетінің Қызылорда облысы бойынша департамент қызметкерлерінен құрылған инспекциялық топ жұмыс жасайды. Бүгінде осы инспекциялық топ осы облысымыздың барлық ауданында осында тексеру жұмыстарын жүргізіп отыр. Былтырғы жылға тоқталатын болсақ, мысалы 301 мекеме осындай мониторинг жұмыстарына қамтылып, 50-ден аса мекемелерде кемшіліктер анықталған болатын. Осындай кемшіліктердің нәтижесінде мемлекеттік мекеменің қызметкерлеріне, мекеме басшысы тарапынан тәртіптік шаралар көрілді. Одан бөлек мына Қазалы ауданының полиция бөлімі арқылы екі мекеме басшысына тәртіптік жаза айыппұл салынған болатын. Әзірет Жұмаханқызы, енді жалпы тікелей эфирде бұл мекемелердің атын атамай ақ қояйық. Дегенмен де осы сәйкестіктер турасында бір аз кем айтып өтсеңіз, мемлекеттік рәміздер қай жерде тұру керек, қандай регламенттер басты сақталып тұру керек, жалпы барша мемлекеттік мекемелерде осы біздің туымыз, елтаңбамыз ілініп тұру керек пе? Әрине, барлық мемлекеттік мекемелерде ғимараттың сыртында және бірінші басшының кабинетінде тұрақты ілініп тұру керек, және олар стандартқа сәйкес болу керек. Тексеру барысында мысалы көптеген жағдайларда мына тулардың түсі өңіп кетеді, немесе жыртылып қалады. Әрине, бұл ауа райының қолайсыздығынан да болар. Дегенмен де осындай бірінші басшылар күнделікті өздері тұрақты бақылауға алып отыру керек. Сондай-ақ мына елтаңбаның күнге күйіп, балқып кету фактілері орын алып жатады. Осындайларда да мекеме басшыларына көптеген ескертулер жасалып жатады біз тарапымыздан. Ну, енді елтаңбаның жалпы тудың ескіруі турасында мынандай сауал туындап отыр. Жалпы рәміздер алаңы мен біздің орталық алаңда үлкен көк туымыз желбіреп тұр. Қазіргі таңда олардың жағдайы қалай? Енді оны қанша уақыт сайын бақылап отырасыздар, және де осы қанша уақыт сайын ауыстырылып отыруы қажет? Бұл енді көлем үлкен болғандықтан жыл сайын ауыстырылмайтын шығар? Жоқ, негізі 90 сайын ауыстырылады. Егер де оған дейін жыртылып жатса, немесе мына жел тұрып төмен түсіп жатқан жағдайлар болып жатса, күнге күйіп мына ыстық кезде тезірек ауыстыруға тура келетін жағдайлар болып жатады, сол кезде міндетті түрде мемлекеттік ту ауыстырылып тұрады. Жалпы енді мынау еліміздегі соңғы өзгерістерге байланысты, еліміздің осы латын әліпбиіне көшуіне байланысты елтаңбамызда да бірқатар өзгерістер орын алды. Жалпы осы өзгерістер турасында да мынау тікелей эфир тамашалап отырған көрермендерімізге ақпар берсек. Иә, өздеріңіз білесіздер, 2017 жылы елбасының 560 жарлығымен қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру туралы жарлығы шықты. Осы жарлыққа сәйкес Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы конституциялық заңға өзгеріс енгізілді. Осы заңның негізінде техникалық реттеу және метеорология комитетінің басшысының бұйрығымен мемлекеттік елтаңбаның ұлттық стандарттарына Қазақстан жазуы елтаңбамен жазу жөнінде өзгеріс енгізілді. Бұл өзгеріс 2018 жылы 20 қыркүйекте 278 бұйрықпен шықты. Ал қолданысқа енгізілген уақытта 2018 жылдың 1 қарашасынан бастап қолданысқа енгізілді. Бүгінде барлық мемлекеттік мекемелерде елтаңбалар латын графикасында жазылған. Мынау енді кейбір жылдарда осындай жағдайлар болып жатты. Мынау мемлекеттік туымыздың тозығы жетіп, оның орнына ауыстырылған кезде осы жарамсыз қалған туларды белгілі бір басқа мақсатта қолданылған жағдайларды көрдік. Дегенмен де енді осындай сәттерде мұндай азаматтарға қандай шаралар қарастырылған? Енді мынау мемлекеттік ту, мемлекеттік елтаңба жарамсыз күйге түскен жағдайда ол бір күннің, бір тәуліктің ішінде ауыстырылуға жатады. Бұл жөнінен арнайы үкіметтің қаулысы бар, 862 қаулысы. Арнайы комиссиялар жұмыс жасайды мекеменің жанынан. Осы комиссиялар мына жарамсыз мемлекеттік туды, мемлекеттік елтаңбаны кейін пайдаланбау үшін ұсақтап
майдалау керек, өртеу керек, және балқыту керек. Сөйтіп жойылат бұлар. Міндетті түрде бұл жөнінен акты жазылады, сөйтіп комиссиялардың қолымен жойылат мемлекеттік. Ләззат Жұмаханқызы, енді бізді тікелей эфирде тамашалап отырған барша аймақ тұрғындарын, Қазақстан халқын, сыр жыршылығын осынау баршамыз үшін ең маңызды мереке саналған мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтасаңыз, мархабат. Енді бүгін айтулы күн, құрметті қызылордалықтар, құрметті көрермендер, баршаңызды Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтаймын. Әрқашан туымыз көктен желбіреп, мәртебесі биік, елтаңбамыз еңселі болсын. Барлық осы құрметі арта берсін деген келеді мемлекеттік рәміздерге деген. Рахмет, өзіңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Осынау тікелей эфирдегі бағдарламамыздың төрінен табылып, әдемі әңгіме құрғаныңызға, маңызды ақпараттармен бөліскеніңізге дәйім көк туымыз көкте қалықтай берсін. Өзіңіз айтпақшы, аман сау болыңыз, жұмыстарыңызға сәттілік, береке тілейміз. Рахмет. Жаным, сүйгенін сезімім,
сексенде барайлым, шолына қараймын, шамалым жібегім, маялым өзін тілегім. Тек сен деп арайлым, жолына қараймын, өзімді күтумен тағатсыз уақыт санаймын. Төлернада жаңа күн хабары. Баршамызға белгілі, еліміздің оңтүстік аймағы жоғарғы қысым аумағында орналасқандықтан жайдары жаз мезгілінде ауа температурасы жоғары болады. Тіпті сынап бағанасы 40 градустан жоғарына көрсететін де жасырын емес. Аймақ тұрғындары осындай ауа температурасының жоғары болған шағында жыл сайын түрлі тәжірибелерді жасап көреді. Жанұясындағы термометрін алып шығып, тіке түскен күн сәулесінің градусын өлшейді. Мұнымен қоса, жалпы халықтық сипат алған табаны күн сәулесінің астына аз уақыт қойып, жұмыртқа қорған эксперименттері де есімізде. Күн райы тым ыстық болған шақта даладағы табамен қоса адам дене температурасының да көтерілетінін білетін бе едіңіз? Атап айтсақ, ыстықта адамның дене температурасы 36 градустан, 37-1 градустан жоғары немесе 38-8 градусқа дейін жетеді екен. Бұл әрине денсаулығыңызға қауіпті. Адамның жылдық шекті күйі ұзақ уақыт бойғы және қатты ысу кезінде пайда болады. Нәтижесінде күн өтіп, жүрек жұмысы нашарлауы мүмкін екендігін айтады мамандар. Дәл қазір аптап ыстықта ескерілу керек қағидаларды назарларыңызға ұсынамыз. Бір сәт экранға назар салыңыз. Сынап бағанасы қалыпты температурадан едәуір көтерілген шақта созылмалы аурулары және қан қысымы бар жандарға өз кезегінде дәрігерлер сақтық танытуға кеңес береді. Ыстық күндері бастан тез күн өтеді, сондықтан кез келген жан сағат түскі 1 мен 5 аралығында далада көп жаяу жүрмеуі серуендемеген абзал. Аптап ыстық болған кезде күннен қорғайтын көзілдір кигенің үшін. Себебі көз бұлшық еттеріне күш салу қан тамырларының қысылуына келеді. Кішкентай балалар ғана емес, үлкен адамдар да міндетті түрде бас киім киген жөн. Мүмкіндік болса, қол шатыр алып жүрген дұрыс. Кей адамдар күн сәулесі әйнектен өтпейді деп қателеседі. Егер сіз көлікте отырсаңыз немесе жұмыста терезенің жанында отырсаңыз, теріңіз қорғанысты қажет етеді. Сондықтан жаз мезгілінде күннен қорғайтын арнайы кремді күнде жағып шыққан жөн. Ескеріңіз, жазғы маусымда ашық түсті табиғи матадан тігілген киімдер киіңіз. Белі тар және денеге жабысып тұратын синтетикалық киім үлгілерінен бас тартыңыз. Себебі мұндай киім түрлері қанға қажетті мөлшерде оттек келуіне кедергі келтіреді. Егер су жағасына барсаңыз, суға бірден түспеңіз. Температураның бірден төмендеуі жүрек ұстамасына әкелуі мүмкін. Сол себепті денені қалыпты температураға үйретіп, шаю маңызды. Ал күн райы өте ыстық кездерде сусындарды сатып алуға кеңес бермейміз. Себебі тәтті сусындарды сатып алып ішкеннен кейін сіздің шөліңіз қанбай тағы да ішіңіз келіп тұрады. Көптеген жандар салқында суға лимон қосып шөлді қандыруға болатынын айтады. Алайда бұл дұрыс емес. Неге десеңіз, лимон жемісі қосылған су адамды тез аздыратын қасиетке ие, және мұндай сусын адам организміндегі калория мөлшерін тым төмендетіп жібереді. Шіліңгір шілденің ыстығы әлі алда. Сондықтан өңіріміздің тұрғындарына ауа температурасы жоғары болған жағдайда әрдайым қорғанып, денсаулықтарыңызға абай болғандарыңыз жөн демекпіз. Тікелей эфирде жаңа күн хабары. Қымбатты көрермен, айта кетейік, биыл елімізде 10 жылда бір рет болатын ұлттық халық санағы өтеді. Бұл жауапты науқан қазан айына жоспарланып отыр. Бүгінде статистика департаменті ұлттық халық санағына дайындықты бастап та кетті. Қазіргі уақытта әкімшілік аумақтық бірліктердің тізбесін және шекараларын нақтылау, көше атаулары мен үй, пәтер нөмірлерін ретке келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, биылғы жаңашылдық санақ жүргізілетін мамандар планшеттермен жүріп, ақпаратты бірден мәлімет базасына жолдап отыр. Еліміздің демографиялық ахуалын ғана емес, сонымен бірге адами ресурстардың деңгейін, мемлекеттік интеллектуалдық әлеуетін айқындайтын науқан туралы дәл қазір төлімізге келіп жайғасқан мәртебелі мейманымызбен сұхбаттаспақпыз. Таныс болыңыздар. Облыстық статистика департаментінің басшысы Мәриям Байекеева дәл қазір біздің студия төрімізде қонақта. Мейманымызға ұлттық халық санағы тақырыбында қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. 27-90-20, қала коды 72-42 біздің байланыс телефонымыз. Біз сіздердің сауалдарыңызды күтеміз.
Мариям жәдігер қызы, бағдарлама төріне қош келдіңіз. Әрине, алдағы уақытта үлкен бір жауапты науқан тұр. Біздің еліміздің алдында, бұл еліміздің осы 10 жылдық көлеміндегі демографиялық ахуалын анықтайтын, жағдайын, өсуін анықтайтын үлкен бір кезең болып табылатыны белгілі. Жалпы жоспарға сәйкес, 1-ші мен 30-ші маусым аралығында осы үйлерді аралау, мекенжайларды нақтылау бір үлкен жоспар қойылған болатын. Дегенмен де енді елдегі соңғы жағдайға байланысты, карантин режиміне байланысты бұл жұмыстарға да өзгерістер енгізіліп жатыр екен. Осы тұрғысында сұхбатымызды бастасақ. Қайырлы күн, Азиз. Сізге және басшыларыңызға алғысымызды айтамыз. Осындай сұрақты көтеріп атсыңдар. Енді халық санағы ол үлкен мемлекеттік дәрежеде өтетін саяси іс-шара. Ертең мына халықтың санағы өткесін барлық демографиялық көрсеткіштер ертең талдауға, өлшеуге, салыстыруға және барлық деңгейді бюджетке объективті қалыптастыруға мемлекеттік көзі деп айтуға болады. Енді халық санағы жөнінде 2020 жылғы Қазақстан Республикасында өтетін халық санағы туралы үкіметтің 419 қаулысы 19 маусымда бекітті. Осыған сәйкес іс-шара жоспары бекітілді. Осы жоспарға сәйкес халық санағы екі кезеңде өту керек еді. Бірінші кезең 1-30 маусым, екінші кезең 1-30 қазан аралығында. Бірақ өзіңіз айтып кеттіңіз, алайда мына әлем алып жатқан пандемияға байланысты Қазақстан Республикасының аумағында мына төтенше жағдай жариялады, карантин шаралары енгізілді. Соған сәйкес 11 мамырда статистика комитетінің жиналысының хаттамасына сәйкес бірінші кезең 27 шілдеден бастап 25 тамыз мерзіміне ауыстырылды. Бірақ бұл жұмыс әлі үлкен жүргізіліп жатыр. Бірінші кезең бұл дейтін дайындық жұмыстар екінші кезеңге. Себебі бірінші кезеңде біздің есепшілер тұрғын үй ғимараттарды, тұрғын үй емес ғимаратты аралап, нақты халықтың саны, қанша халықтың саны соны алады. Сосын екінші кезеңге мына картографиялық материалды алдық қой, соны нұсқаушы учаске, есепші учаске бөлуге. Сосын екінші кезеңде біздің есепшілер өзінің нормасы болады. Бір адамға 833 адам сауалнама алу керек бір айдың мерзімде. Сол кезде біз уже есеп учаскін бөліп соларға беруіміз керек. Сондықтан бірінші кезең ол дайындық жұмыстар. Бұл дайындық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мариям жәдігерқызы, мына енді өзіңіз әлгінде ғана айтып өткен осы интернет сауалнама алу алғашқы осы ұлттық санағының 15 күнінде. Бұл жалпы ұлттық халық санағына қандай тиімді тұстарын көрсететін болады? Бұл 2019 жылдың халық санағы өтті ғой. Сол биылғы өтетін халық санағының айырмашылығы мына электрондық интернет арқылы және планшет арқылы өткіземіз деп. Себебі 2010-нан бастап бүкіл Европада, бүкіл әлемде сондай енгізілген. Мысалы, Канадада 2010-да халық санағы өткен. Сол кезде 55% халық өздері тапсырған сауалнаманы онлайн режимде. Ал Испания мен Португалияда өткен халық санағы 37% өткен. Ал Эстонияда соңғы санақты 67% халықтың онлайн режимде сауалнама өткізген. Ол не айтып жатыр? Ол сол елдің халықтың компьютер сауаттылығын дәрежесі қандай екен көрсетеді. Сондықтан да бізде де биылғы санақ біз бірінші 15 күнде барлық қазақстандықтар мына санақ сайтына кіріп, sanak.gov.kz-ке кіріп, өздері сауалнама толтыруға мүмкіндік болады. Қазір енді ақпараттандырылып жатыр ма мына тұрғындарға осы? Ақпараттандырып, енді қазір мына карантин режим болды. Енді бізде қазіргі уақытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бірақ біз осы 15 маусымнан бастап біз уже 5 айға нұсқаушылар қабылдаймыз. Қабылдағасын сосын бірінші кезеңге 133 сұхбат есепшілер қабылдаймыз. Сондықтан ертеңгі осы айдың соңына бізде Нұр-Сұлтан қаласында осындай үлкен
оқу өткізеді. Я сосын содан бастап видеоролики барлық жерге жариялаймыз. Сосын жаңа айтқым келеді, мына электрондық 15 күн береді ғой. Сол кезде біздің Қызылорда облысының халығы өздерінің компьютер сауаттылығын көрсетсе, онлайн режимде тапсырса, ол етен жалғыз біз бес, барлық облыстар сол көрсеткіштердің бірі болып шығады ғой, компьютер сауаттылығы. Сондықтан біз оны әлі сіз арқылы, тағы бүтін мына бұқаралық ақпарат құралдары арқылы ол тағы түсіндіреме жұмыстар жүргіземіз. Сондықтан мен тағы айтқым келеді, ертен сайт арқылы сауалнама толтыруға. Себебі қазір қиын ғой, домофондар бар, сосын кейбір үйдер ашылмайды. Сосын хабарламаны сіз сауалнама толтырасыз, сотовый телефон номеріңізді бересіз, сізге СМС хабарлама келеді. Сіз санақты өттіңіз деп, бірақ 30-шы қазанға дейін осы номерді сақтайыз. Қай жерде тұрсаңыз, сол номерді көрсетесіз, сізден уже сауалнама алмайды. Қадірлі көрермендеріңізге сау өтек. Дәл қазір тікелей эфирдегі жаңа күн бағдарламасын көрінде облыстық статистика департаментінің басшысы Мариям Байекеева қонақта. Сұхбатымызға арқау болған тақырып ұлттық халық санағы тақырыпқа қатысты. Сіздің де көкелеріңізде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфир телефоны экранның төменгі бөлігінде көрсетулі. Мариям Жәдігерқызы, енді жалпы осы интернет сауалнама туралы бір аз-кем шолу жасасақ. Мәселен, бұл интернет сауалнамада тұрғындарға қандай сауалдар беріледі? Ол жерде сұрақтар өте оңай. Аты, тегі, сосын білім деңгейі, сосын дініңіз, ұлттық құрамыңыз, қандай ұлтқа жатасыз, сосын отбасы, некедесіз ба, сосын жұмыс, қандай жұмыспен айналасасыз. Сондай сұрақ өте оңай. Мен өзім өттім, бір 15 минутта өзім өтіп болдым. Бәрекелі. Жалпы енді сұхбат барысында да өзіңіз айтып қалдыңыз, үйді аралаған кезде есіктерін ашпай қалатын тұрғындар да болып жатады, белгілі бір жағдайларына байланысты отбасында болмай қалып жатады. Мұндай жандар халық санағына қалай қатыстырылатын болады, олар қалай есептелетін болады? Арнайы бір мемлекеттік базалар арқылы есепке алынатын болады ма? Халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы мәселен данныйларды, ақпараттарды аласыздар ма? Енді базаларды біз қазір көріп атырмыз, біз қазір адресіне тіркелім бар ғой. Сонымен бірақ біз көшелерді нақтылап атырмыз, үйлердің тізімін. Бірақ барлық ертен нақтылайтын ол мына халық санағы. Қазір біз мына халық санағына болжамдап отырмыз, 1300 адам қабылдаймыз. Бірінші кезеңде біз 133 есепші, екінші кезеңде 974 есепші. Бірақ 2018-ден бастап бізде бөлім ашылып, осы барлық методологияның жұмыстарын жүргізіп атқан бөлім бар, 4 адамнан. Сосын мына картаны енгізіп, үйлерді, көшелерді аралап, картаға үйлерді енгізіп. Ертен міне өткен аптада біз хабарлама бердік сайтқа. 15-ші маусымнан бастап 15-ші қарашаға дейін біз облыс бойынша 42 нұсқаушы қабылдаймыз. Қазір құжаттарды қабылдап атырмыз. Келесі аптадан бастап уже жұмыс тобы тұрып, комиссия олар іріктеп уже адамды қабылдайды. Оларды енді олар әр біз қала бойынша біз 14 учаскеге бөлдік. Сол өзінің мультик ауданы бойынша сол жерде отырып, оның қарамағында 6-7 есепшілер болады, үй аралайтын. Сосын осы бірінші кезең өтеді. Ал екінші кезеңде уже одан көпте болады. Нормасы уже 830 адам болғасын, уже біз облыс бойынша 974 адам қабылдаймыз. Бұл енді өзіңіз айтып отырған мынау қабылданатын қызметкерлердің барлығы жоғарғы білімді, мынау арнайы бір техника, технологияларды меңгерген жандар болу керек пе? Әлде кез келген осы жұмыссыз үйінде дипломын құшақтап отырған жандарда барып осы ұлттық халық санағына мен де атсалысып жұмыс істегім келеді деп үміткер білдік? Енді біз ондай үлкен талап қойып атқан жоқпыз. 18 жастан аса болу керек, және де компьютер білетін, планшетпен жұмыс істейтін, сосын компьютермен көшіріп жіберетін. Себебі сауалнама өткізгесін алған мәліметтер сразу интернет арқылы жүру керек қой. Сосын адаммен тіл табысатын жағы, кәсібілік бар, жауапкершілігі болу керек. Жауапкершілік, себебі қазір бүгін баста бүй күш күннен кейін тастап болмайды.
Біз оған договор қол қоямыз. Сосын бір айдың өзіне нормасын береміз. Сосын бір ай өткесін тағы да дополнительный контрольный обход болады. Жаңа айттыңыз ғой, есік ашпаса нетпесе уже. Сосын тағы да айтқым келеді, мына 419 республиканың үкіметін 419-шы қаулысына сәйкес барлық аймақтарда өзіміздің Қызылорда облысында 61-ші өкіммен жәрдемдесу комиссия құрылды. Осы комиссияға жергілікті атқарушы органдардың басшыларды қамтиды. Сосын әр сол комиссияның мүшелерінің өзінің міндеттемелері бар. Сондықтан қазір біз уже бірнеше комиссия отырысы өткіздік. Да, қала мен және аудандарда комиссия құрылды. Және Байқоңыр қаласының әкімшілігімен де комиссия құрып, іс жоспар бекітілді. Уже барлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі аудандарда уже адамдарды іріктеп бізге жіберіп жатыр. Жалпы енді бұл құрылған комиссия нақты кезеңде қандай жұмыстарды атқарып жатыр? Қандай мәселе бар комиссия алдында тұрған? Енді комиссия өзінің жоспарына сәйкес, например, көшелерін жа айтып кеттіңіз ғой, атауларын, аншлагты енгізу, сосын жабық мекемелерде қанша адам тұрады, соның тізімін берді. Например, білім басқармасында қанша мектеп-интернаттар бар, жоғары оқуда қанша общежитие бар, сол қазан кезінде қанша орындар бар. Енді санақ кезінде өткізуіміз керек. Сосын денсаулық басқармасында мына больница, санаторий, сәбилер үйі, жабық мекемелер бар, воинский частьтер бар. Солардың бәрін біз тізімін алып, сосын мына қанша бізде Қызылорда облысында гостиница бар, хостел бар. Сол кезде қанша орын болады. Сосын мына немен вахтамен жұмыс істейтін әр сондай мекемелер өзінде вахтамен істейтін қанша адамдар, сол кезде вахтада қанша адамдар, соның бәрін тізімін алып, біз уже дайындық жұмыстарын жүргізілді. Енді мына ұлттық халық санағының өзінің тиісті деңгейіне өтуіне, дұрыс өтуіне ықпалдасатын жауапты сала мамандары турасында да атап айтсақ, жалпы халық санағына біздің облысымыз бойынша осы бір жауапты науқанды жүргізуге қанша адам тартылатын болады? Еріктілердің қатары қандай болып отыр? Бұл үлкен науқанға мұғалімдер де тартылатын болады ма деген сауал бар қазір. Біз жаңа айттым ғой, біз халық санағында 1300 адам тартылады. Жаңа айттым, 18 жастан аса болу керек, бірақ білімі болу керек, компьютермен, планшетпен жұмыс істейтін. Сосын біз ондай жұмыссыздық деп или жұмыс істейтін сол мерзімде жұмыс істейм деген адам болса, себебі ол күнделікте өзінің нормасы болады. Күнделікте біз республикаға, сосын мына жергілікті атқарушы орган басшыларына мәлімет беріп отыруымыз керек. Біз өзі халық санағының өлшеу өз бір тәртібі бар. Өткен халық санағын біз ай сайын туылған балдарды қосып, біздің аумаққа келген кісілерді қосып, сосын қайтыс болған адамдарды алыстап, біздің аумақтан кеткен адамдарды алыстап, солай ай сайын халық санағын санап отырдық. Енді осы халық санағы нәтижесі сол халық санына шығуымыз керек, или одан да көп болу керек. Одан төмен болса, ол уже жаңа айтып кеттің сол, кейбіру сауалнама толтырмаған. Мариям Жадыров, енді барша Қазақстан халқы білет, мынау мамыр айының екінші аптасында осындай Қазақстан халқы 19 миллионға жетті деп адамдардың, қыздардың, еркектердің сандарын бөліп шығарған арнайы бір ақпарат тарады. Дегенмен де осы статистика комитеті бұл ақпаратты жоққа шығарған болатын. Қазіргі таңда енді Қазақстан халқының саны қаншаға жуықтайды? Мына Қызылорда облысындағы халқының саны, ауыл аймақтардағы халқының саны турасында да бір ақпар берсек көрермендерімізге. Енді Қазақстан республикасында халықтың саны соңғы мәлімет бойынша 2020 жылғы 1 мамырға 18 миллион 711 242 адам болды. Бірақ айтқым келеді, статистика болжам жасамайды. Ол нақты берген сандық көрсеткіштерімен, жаңа айттым ғой, өзінің тәртібімен санайды. Қызылорда облысы бойынша қазір 1 мамырда 807071 адам құрады. Енді соңғы халық санағын алсақ, 2019 жыл Қазақстан Республика бойынша халық саны 16 миллион 9 мың болды. То есть 11 мыңға 2 миллион 700-ге көбейді.
Ал біздің Қызылорда облысы бойынша, соңғы санақ бойынша 678794 адам болды. Мерекелі. То есть 11 жылда 130 мыңға көбейді. Мерекелі. Өсу қарқыны жақсы. Жақсы, иә. Но енді баршамыз білеміз, осы біздің егемен еліміз көп ұлтты мемлекет саналады. 130-дан аса ұлт пен ұлыс өкілдері тұрады деп жатамыз кейде. Осы ұлт пен ұлыстардың өкілдерінен бөлек таза осы қазақтар турасында да айтсақ, олардың саны қанша қазір? Өзге ұлттар турасында, үлесі турасында да бір қазақмақ берсеңіз. Қызылорда облысы бойынша, жаңа сіз айттыңыз, соңғы санақ бойынша бізде Қызылорда облысында 69 өкілі тұрады. Соның ең үлкені ол қазақ ұлты. 95-2%. Бәрекелі. Сосын екінші ол дейтін 2%-дай орыс ұлты тұрады. 1-2% користер. Сосын тағы өзбектер, сосын қалған өкілдері ондай көп емес. Бір адамдан да құрайтын өкілдер бар. Мәриям Жәдігерқызы, енді біздің бағдарламамыздың режиссері хабарлап жатыр, біздің тікелей эфирдегі уақытымызды таяп қалған екен. Өзіңізге соңғы сауалымыз болсын. Енді биылғы мынау халық санағы, үшінші халық санағы үлкен бір жаңашылықпен өтейін деп отыр. Бұл әрине арнайы техниканың, технологияның, планшеттердің қолданылуы отыр. Бұл техникалар қазір жеткізіліп жатыр ма біздің аймағымызда? Қандай мәселелер тұр қазір? Техника жөнінде деген барлық статистика комитетінен өздері республика жағдайы бойынша өздері өткізіп, бізге уже әкелді. Компьютер болсын, принтер болсын, даже планшеттерін бәрін уже бізге қамтамасыз етті. Сосын есепшілерге өзінің портфелі болады. Мына логотип, біздің халық санағының логотипі болады. Қазақстанда әркім маңызды деген. Өзінің символикасымен, логотипімен уже портфельдер, шарфтар, сосын барлық канцтоварлар бәрі келді уже. Жұмыс ожағынан проблем болмайды. Рахмет сізге. Енді біздің тікелей эфирдегі уақытымыз шектеулі болғандықтан өзіңізбен қоштасамыз. Қоштасып бүгін өзіңізге алғыс айтамыз. Бүгін енді мемлекеттік рәміздер күні. Сондықтан да бізді тамашалап отырған барша сыр халқын осы ұлық мерекемен құттықтаймын десеңіз, мархаба. Құрметті қызылордалықтар, барлығыңызды бүгін 4 мамыр мемлекеттік рәміздер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Барлық отбасыларыңызға тек амандық тілеймін. Баршаңызға тек үйлеріңізге тек құт береке тілеймін. Тек осындай үлкен науқанда бәрі жалғыз статистика департаменті емес, Қызылорда облысы барлық халқы осы ат салса, жағы онлайн режимде сауалнама толтырса, соған біз қуанамыз. Сіздің де отбасыңызға амандық, жұмысыңызға табыс тілейміз. Еліміз өркендей берсін, өсе берсін дейміз. Бізде енді алдағы уақытта осы ұлттық халық санағы турасында туындаған маңызды мәселелерге қатысты өздеріңізбен статистика департаментімен бірлесе отырып, халыққа ақпарат таратып отыратын боламыз. Рахмет сізге. Бағдарыма төрінен табылып, әдемі әңгіме құрып, мазмұнды сұхбат құрғаныңыз үшін аман сау болыңыз. Арда.
тікелей эфирде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Бастау алған жаңа күндеріңіз сәтті әрі берекелі болсын деген тілекпен хабарымыз жалғастырамыз. Көрермен, жер бетінде миллиондаған жәндік бар. Олардың ішінде адамға зиянсыз және өте қауіпті. Тіпті адамды ажал құштыруға дейін қауқарлы улы жәндіктер көптеп кездеседі. Солардың бірі жазғы маусымда көбейіп кететін шыбындар. Бұл жәндік адам мекендеген жердің бәрінде жүреді. Шыбын сырттай зиянсыз көрінгенімен, шын мәнінде ондай емес. Мәселен, оның тұмсығы мен сілекейінде, бүкіл денесінде түрлі ауру қоздырғыш вирустар мен бактериялар көп. Сондықтан ас суыңызға абайсызда шыбын түсіп кетсе, немесе қонған жағдайда оны тұтынбаған абзал, немесе бас тартқан жөн. Толығырақ келесі бейне ақпаратымыздан біле жүріңіз. Шыбын сырттай зиянсыз көрінгенімен шын мәнінде ондай емес. Ғалымдардың айтуынша, шыбын тырысқа, холера ауруын таратушы жәндік саналады. Оның тұмсығы мен сілекейінде бүкіл денесінде түрлі ауру қоздырғыш вирустар мен бактериялар көп кездеседі. Атап айтқанда, шыбынның тұмсығында сальмонеллез бактериясы, аденовирус пен түрлі жұқпалы вирусты гельминттонның дер нәсілдерін тасымалданады. Ал егер сізді шыбын шаққан жағдайда симулотоксикоз дертіне шалдығу қаупі жоғары екенін біле жүріңіз. Бұл жәндіктің шағуынан пайда болатын уландырғыш аллергиялық сырқат. Шыбынның көбейетін маусымында адамды немесе жан жануарды қатты тістеп алатындығы соншалықты, олардың сілекей өлімінің себепкері болуы да мүмкін. Сондай-ақ шыбындардың құрсақ қуысында жасуша түріндегі паразиттер өмір сүретінен жәндік ішек қарын құрттарының жұмыртқаларын таратады. Дизентерия асқазан сүзегін жұқтырады. Сондықтан ас суыңызға шыбын қонса, немесе абайсызда бұл жәндік түсіп кеткен жағдайда ол тағамнан мүлдем бас тартқаныңыз дұрыс. Ал шыбыннан қорғану үшін әркез тазалық пен гигиена қажет. Үйді бөлмені таза ұстаған жөн. Әсіресе жуынатын әжетханаларды таза ұстап, хлормен жуып дезинфекция жасауды ұмытпаңыз. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдегі бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Егер біздің бағдарламамызды тікелей эфирде тамашалай алмасаңыздар, www.qizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан қайта көрулеріңізге мүмкіндіктеріңіз бар. Сондай-ақ, онлайн режимдерде телеарнамыздың әрбір хабарлары мен жаңалықтарын тамашалауларыңызға болады. Жаңа күнде шарқын жаңалықтармен қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.